Күн сайын рауыжланып баратырған дәуірімізде жетіскенліклер қатарында бір қатар машқалаларда шұрасып атырғанлығы ешкімге сыр емес. Ең басылсы бұл машқалаларды шешу жолларын ізлеп табуда, жасларымызда өз белсенділіклерін көрсетіп атыр. Ауыл қожалығы тарауында палыс һәм меуі тереклерін зиянкеслерін қорғау әзелей машқалалардың бірі. Болашақ агроном Рустамжан Мадримовтың ойлап тапқан қайта тікленуші энергия мен ісілеуші пүркегіш үскенесі ауыл қожалығында жүзеге келіп атырған сондай машқалаларды шешуде, өсімдіктерді, диқаншылық егінлерін зиянкеслерден қорғауда жәрдем бермекте. Бүгінгі күннің талапшан белсенді жаслары, олар хақиқатында да жаңалыққа жаны құмар, арқанда істі пұқта өзі сіретіғын, өз үстінде терең зене тұғын жаслар. Себебі бүгінгі дәуірдің өзі соны талап етпекте. Әсіресе олар арасында заманға сай аяқ қосып, өз дәуірінің жетік қанегесі болып, жетісу үшін тынымсыз ізденісте жүрген жасларымыз көпшілікті құрайды. Республикамыз ауыл қожалығы тарауына маман қанегелерді таярлап атырған Ташкент мемлекеттік аграр университеті Нөкіс филиалында тәлім алып атырған Рустамжан Мадримовтың іс тәжірибелері сөзімізді дәлелдейді. Ол оқып, өз білімлерін жетілдіруменен бірге алған білімлерін әмелиятта толық сынап көру үшін әмме уақыт ізденісте. Әлбетте, әмелият теориялық білімді бекемлеуші, анықластырап айтқанда студентке ымканият демек. Талапшан Рустамжан Мадримов бұны терең аңлаған халда бұл ымканиятларды босқа жіберместен өз үстінде терең ізленді. Нәтижеде бүткіл ауыл қожалығы үшін және бір жаңалық кіргізу алдында тұр. Ауыл қожалығы зиянкестеріне қарсы күресуші үскенелердің түрлері көп. Бұл ойлап табылған үскененің басқаларынан барқы табиатқа ұлыма зиян жеткерместен, яғни қайта тікленуші энергия менен ісілеуші пүркегіш есапланады. Бұл үскенені ойлап тапшымыздан мақсат, қазіргі күнде әрқыл түрдегі зарар күнендалар, палыз егінлері ва дарақтыларға әрқыл түрдегі зиянларыны, еткез мақташыларыны алдыны алыш мақсаты да бұл дары пүркеуші үскенемізден ішіп чықтық. Пүркеушімізден асасы әвзәлігі қайта тікленуші энергияда ішкеші болып қысабланады. Hozirgi kunda purkovchilarning ko'p turlari mavjud. Bosim yordamida, ya'ni gidrolik usulda qo'llaniladigan, ichki yonish dvigatelida ishlanadigan purkagich asboblar mavjud. Biz o'ylab topgan purkagich qayta tiklanuvchi energiya yordamida, ya'ni quyoshdan kelayotgan yorug'lik nurini energiya aylantirib, batareykalarga yig'ib beradi hamda yig'ilgan elektr energiyasi ishni amalga oshirish uchun sarf etiladi. Shu yo'l bilan zararlı hasharatlarga qarshi kurashish oson bo'ladi deb o'ylaymiz. Purkagichimiz asosan korpusga mahkamlangan bachoq, suyuqlik saqlovchi idish hamda idishning pastki tarafida suyuqlikni bosim yordamida sepuvchi nasos o'rnatilgan. Nasosdan bosim bilan suv chiqadi hamda sepuvchi turbo orqali daraxt yoki poliz ekinlarga sepish mumkin. Bu sepuvchi purkagichimizning asosiy afzallik tarafi tez ishlashida hamda purkayotganda odam charchamasligi bilan ajralib turadi. Purkagichimizga 5 litr suyuq turdagi dori sig'imiga ega. Purkagichimizning ichki yonish dvigatelida ishlovchi purkagichdan farqi atrof muhitga mutlaqo bezarar turda, ya'ni quyoshdan kelayotgan nurdan elektr toki olgan holda ishlashidadir. Бүгін бұл тарауда алға қойылған мақсеттер көп. Оларды әмелге асыруда әлбетте сондай маман қанегелердің біреулі орны бар. Ауыл қожалығы тарауында және бір жаңалық кіргізу алдында тұрған жас қанегеміз Рустамжан Мадримовтың ізденістері өз нәтижесін берері сөзсіз. Біз бүгін ең белсенді минетте белгілі заберде жасларымыздың бірі Рустамжан Мадримов хақында сөз еттік. Бұнан көзделген мақсатымыз болса, сондай жасларымызды көпке өрнек етіп
көбейту, өз кезегінде ұсындай жастардың бастамаларын қолап қуатлау және де дұрытушілік ісілерге рухландыру болып табылады. Бірақ адам өзі бойындағы талант екі қабілетті қандайда ұқыптың бар екерлігін сезіп соған қарай ұмтылса, уақытында жетілістіріп барса, әр қандай кәсіпті толық меңгеруі табиғи.